Ассалаумағалейкум достар, енді мен сіздерге бүгін бір өте қызық оқиғаны айтып беретін боламын. Бұл оқиға енді екі ғашықтың басынан өткен оқиға, кәдімгідей шынайы өмірден алынған. Ендеше біз видеомызды бастаймыз. Видео басталмастан бұрын арнаға жазылып лайк басып тіркеліп отырыңыз. Ал ендеше кеттік. Мара есімді жігіт пен Айка есімді қыздың басынан өткен бұл оқиғасы. Мараның жасы небәрі 18-де болады. Ол енді жас кезінен енді мектеп кезінен бастап қыздармен жақсы араласып өскен. Енді сөйтіп енді бір инстаграмда отырып бір әдемі қыздың фотосын көріп қалады. Енді ол қыздың аты Айка болатын. Сөйтіп Айканың фотоларын көріп кәдімгідей бір ғашық болып ана қызға деген бір 2-3 күнде ұмыта алмай жүреді. Енді сөйтіп осы қызға бір жазсам жазып көрейін, болмаса қоя салармын деп сол Айкаға привет, қалайсың, красавица, анау мынау деп жазады. Енді Айка телефонына қараса, сол Мара сообщение жазып, енді фотоларын қарап, кәдімгі инстаграмын қараса, бір нормальный вроде нормальный жігіт, енді сөйлесіп көрейін, болмайтса қоя салармын деп Айка да сөйтіп енді соған жайлап привет, қалайсың, көрейік енді деп сөйтіп жазады. Енді бірақ енді екеуі танысқан кезде Мара енді менің жасым 23 деп алдайды. Енді ал негізі Айканың жасы 22-де болатын. Өзін енді үлкен көрсеткісі келген ғой енді Мараның. Сөйтіп екеуі кәдімгідей әшейін сөйлескен еді. Ақыр соңында кәдімгідей бір жылдай кәдімгідей бір-бірін ұнатып, кәдімгідей ғашық болып, кәдімгідей бір-бірін шынайы сүйіп жүреді. Енді сөйтіп енді не керек, Мара Айкаға саған айтпаған бір шындығым бар еді, соны саған айтайын. Бұны айтпасам енді саған ұят деп енді айтады. Енді сөйтіп Мара енді менің жасым негізі 19-да, просто сенен үлкен көргім келіп саған 23-темін деп айттым. Негізі сенің жасың 22-де екен, мен сенің жасыңа қарамай шын сүйдім деп солай шындықты бетіне айтады. Енді Айканың. Айка болса сен менен алдағаның ба не, сен мазақ қылғаның ба не деп екеуі сол жерде ұрысып, кәдімгідей Айка деген жылап сол жерден кетіп қалады. Енді сөйтіп екеуі бір айдай ма сөйлеспей жүреді. Енді бір ай сөйлеспей, кәдімгідей телефонға хабарласпай бір-бірін черный списокке тығып жүреді. Енді сөйтіп не керек, Айка бір жағынан ата-анасын сағынып енді ауылына кетеді. Енді ал Дәке болса кәдімгі өзінің достарымен қыдырып, басқа да қыздармен танысып жүреді. Енді сөйтіп Айка ауылына барса, оның бір бұрынғы дос баласы Айкаға кәдімгідей Айканы көріп, мәссаған мынау Айка ма деп сөйтіп жолдас балдарын жинап жаңағы Айканы үйіне алып қашып кетеді. Енді сөйтіп үйінде беташар жасап барлығын істеп қойса, Айка енді неке түні болады ғой. Енді неке түнде Айка айтады, мен негізі басқа жігітпен жүретін едім, мен басқа жігітті ұнатамын, екеуміз по-любому қосылсақ та мен сені ұнатпаймын, кешір мені, оданша мені жібере сал деп солай айтады. енді жылап кәдімгідей неке түнінде. Сөйтіп жаңағы дос баласы да ойланып, не істейін, құрсын, бір қыздың тағдырын бұзып, бұл мені ұнатпаса сірә екеуміз бақытты бола алмаймыз ғой деп бұл қызды енді қайтадан үйіне апарып тастайды. Мұны енді басқа бір достарынан енді Дәке естіп кәдімгідей ашуланады, мынауың кәдімгідей қатты ренжіпті ғой деп кәдімгідей Айкадан көңілі қалып енді бір жолата үмітін үзеді. Енді сөйтіп Айка қалаға оралады, кәдімгідей өзінің оқуын оқып жұмысын жасап жүріп, енді бір Дәкені еске алып енді бір Дәкеге хабарласайын дейді. Енді негізі Дәкені шын жақсы көретін, просто алдағаны үшін енді Дәкеге енді қатты ренжіген болатын да Айка. Сөйтіп Дәкеге хабарласады, Дәке, мен негізі сен естіген шығарсың, мен негізі ауылымда балдар алып қашып кеткен, бірақ мен сені таңдап, мен сені шын сүйіп осы қалаға оралып отырмын, енді екеуміз қайта қосылып енді бір бақытты ғұмыр кешіп енді үйленсек қалай болады десе, Дәке енді бұның Айканың енді бұл сөзіне енді қалай айтсам екен, бір жағынан намыстанды ма, бір жағынан ашуланды ма, басымды қатырмашы, қойшы деп телефонды қойып, ана кәдімгі Айканы барлығынан жоқ, андай барлық телефонын жоқ қылып жібереді кәдімгідей. Енді сөйтіп бір жолата ұмытып, кәдімгідей Дәкені жаңа өмір бастайды ғой. енді сөйтіп не керек, арада тағы да бір жыл өтеді. Енді кәдімгідей Айка да Дәке де екеуі де бір-біріне деген ренішті ұмытып, кәдімгідей екеуі бір-бірінен өзінен босатады. Енді сөйтіп жүріп Айка мен Дәке енді бір жылдан кейін қалада бір кездесіп қалады. Сөйтіп қалада кездесіп, кәдімгі адамдар ұқсап нормально сөйлесіп, жоқ қалай не істеп отырсың, анау мынау деп сөйтіп әңгімелесіп кетеді. Енді Мара енді Айкаға, мен негізі алдында саған қатты сөйлеп қой, мені кешір, енді екеуміз осы жерде кездескен екенбіз, тағы да сөйлесіп қарасақ қалай болады, егер ары қарай болып жатса нормально үйленіп кетерміз деп сөйтіп қайтадан Мара Айкаға сөз салады. Сөйтіп не керек, ол кезде де енді Айканың Мараға деген сезімі өшпеп еді. Жақсы сөйлесіп көрейік, ары қарай кетіп жатсақ жақсы болар еді деп сөйтіп екеуі тағы да сөйлеседі. Енді арада бір 2-3 ай өтіп, Айка мен Мара кәдімгідей тіл табысып кетіп, енді кәдімгідей бір-біріне деген сезімдері оянып, сөйтіп Мара Айкаға үйленеді. Енді сөйтіп үйленіп кәдімгідей той жасап, құрдастарын шақырып кәдімгідей той жасайды. Енді сөйтіп енді кәдімгі неке түні болады. енді 2 жасының неке түні болады. Сол кезде Айка, мен саған бір шындықты айтайын, бұл шындықты естісең сен мүмкін қуанарсың дейді. Сөйтіп Айка, мен негізі алдында мені алып қашқан сәтте мен ана жігітке маған тиіспеші, өтінемін, менің басқа жігітім бар еді, мен сені сүймеймін, мен ол жігітті сүйемін деп мен оған айтқан болатынмын. Ол содан кейін мені қайтадан үйіме әкеліп тастады деді. Мен негізі пәкпін деп солай Мараға бар шындықты жайып салады. Енді Мара енді қуанғаннан кейін енді кәдімгідей Айканы деген сол түні деген кәдімгідей екеуі кәдімгідей сол түні болады. Енді кәдімгідей сөйтіп кәдімгідей романтический болады ғой. Солай сол күннен бастап енді Мара мен Айка енді кәдімгідей бақытты ғұмыр кешіп, енді балалы шағалы болып солай
өмірі жалғасады. Енді арнаға жазылып лайк басып тіркеліп отырыңыздар. Енді мен сіздерге алдағы уақытта видеолар шығаратын боламын. Қош сау болыңыздар.